Биыл Павлодар облысында жасы 18-ге толатын 10 000-нан астам тұрғын бар. Олар ұлттық қор балаларға жобасы аясындағы үлестерін пайдалануға құқылы. Сәуір айының біріне дейін олардың 100-ге жуығының есепшотына тиісті үлестер аударылған. Ұлттық қор балаларға жобасы биылдан бастап іске қосылды. 18 жасқа толмаған әр қазақстандық автоматты түрде бұл бағдарламаның қатысушысы атанады. Павлодар облысында 213 мыңнан астам бала бар. Олардың 10501-і биыл 18 жасқа толады. Заң бойынша, егер де бала 18 жасқа толған кезінде жағдайда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында автоматты түрде нысаналы шот ашылады. Әрине осы шотқа барлық балалардың санына бөлінген кезінде есепке келінген қаражаты түседі. Бағдарлама бойынша құқығы бар кезінде бұл 18 жасқа толған балалар және де біздің еліміздің азаматы болуы керек. Автоматты түрде ашылған нысаналы шоттағы қаржыны кәмелет жасына толған азамат екі мақсатта пайдалана алады. Тұрғын үй жағдайын жақсартуға және оқу ақысын төлеуге. Жыл басынан шоттағы қаржыны алу үшін 160-қа жуық өтінім түскен, оның 100-ге жуығына қаржы аударылған. Олардың ішінде егер де мақсат туралы қарастырсақ, 47 арыздың ішінде бұл оқу орнын төлеуге мақсаты бойынша арыз түскен, ол қабылданған және де 49 арыз бұл үй тұрғын жағдайлары жақсарту ретінде арыздары болған. Баланың ата-анасы немесе заңды өкілі бағдарламаның қатысушы атанды ба жоқ па, оны электронды түрде KidsNFF сайты немесе электронды үкімет порталы арқылы тексер алады. Жанасыл Серікбол, Евгений Алейник, ЕТС ақпарат.